Right there on top of the moon. We could sit and do nothing. Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Абисон. Бүгінгі видеода мен өзіме ұнайтын топ 5, короче, топ 5 тиктокерді түсірдім. Осы видеоны ұнаса, міндетті түрде лайк басыңдар. Айтпақшы, видео бастамай тұрып айтып кетейін, бұл видеода Рикунай, Кейс дегендер орын алмайды. Себебі мен екеуіне де жақ емеспін, екеуін төбелескенін қаламаймын. Сол үшін оларды орынға қойған жоқпын. Егер екеуі татуласа, әрине, мен оларды міндетті түрде топқа қоятын боламын. Ал енді, достар, біз видеоны бастаймыз. Кеттік! Бесінші орынды алып тұрған ол Алмат Ембетали ағамыз. Бұл тиктокерді білмейтін қазақ жоқ шығар. Любой ректе түсе береді, түсе береді. Және де бұның тиктогында бұл ағамыз қазіргі таңда әрдайым бүкіл видеосы, почти бүкілі ректе деп айтсақ болады, әрі бүкіл видеосы әзілге толы. Егер оның видеоларын көрсеңіздер, міндетті түрде күлу керексіздер. Төртінші орынды алып тұрған ол Мамырбеков. Егер де сіз тиктокқа кіріп көрсеңіз, міндетті түрде бұл тиктокерді көрдіңіз. Оның тиктогы биге, әрі өзінің қызымен видеолар түсіреді. Короче, сондай бірдеңе өзі. Үшінші орынды алып тұрған ол Такатта. Әрине, маған негізі татуировка салдырған адамдар ұнамайды, бірақ, әрине, Такатта бифхауста және де өзі тиктокта айналысады. Өте керемет, маған негізі әзілдер керемет, вообще топ қой. Екінші орынды алып тұрған Алибаева Ажар әпкеміз. Бұның тиктогының арнасында 723 мың подписчик бар. Әрине, Қазақстандағы ең үздік тиктокер деп айтуға болады, бірақ мен бұны екінші орынға қойдым. Өте керемет ректе жүреді, әрі керемет әзілді видеолары бар. Ал бірінші орында менің любимый, любимый, прям күшті тиктокерім ол Жұмабаев. Иә, сенбей тұрған шығарсыз, че, ол қалай, ол вообще орында болмау керек. Достар, иә, маған ұнайды. Өзінің әйелімен видео түсіреді және өзі керемет. Маған негізі әр ректегі жүрген видеоларда өзінің комментариясы бар, солысы маған ұнайды. Ал осымен, достар, менің видеом аяқталды. Міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркеліп, колокольчик басып, үздік комментарияларыңызды жазуды ұмытып кетпейміз. Көбісі лайк басуды ұмытып кетеді екен. Дәл қазір лайк бастың ба, тексеріп, короче, лайк басып жібер, мені қуантасың сол кезде. Короче, давайте, подписчиктер, аман болыңдар.